Ирак қауіпсіздік күштерінің арнайы бөлімі ланкестерден босатылған Фалуджа аудандарының бірінде мина бомбалар мен өзге де жарылғыштар жасаған шеберханаларды тапты. Кәсіпорында Ирак пен Левант ланкестік тобы еленген. Содырлар Фалуджаны 2014 жылы басып алып, өз тірегіне айналдырған болатын. Соңғы бірнеше аптада үкіметтік әскер қаланы босатуға тарысып, ланкестермен шайқасып жүр. Фалуджаның солтүстік бөлігіндегі бірнеше аудан әлі күнге дейін ланкестер бақылауында қалып отыр. Қазір біз соңғы күндері босатқан аудандардың бірінде жүрміз. Мұнау алда жатқан миналар және жарылғыштарды жасауға арналған шеберхана. Содырлар біраз жәшікті өртеп жіберіп үлгерді. Бірақ біз маңызды айғақтар табалдық.